алғашқы таймнан қос команда өткір шабуылдармен көзге түсті алайда матчтың 17-ші минутында алматылық команда есеп ашып басымдыққа ие болды Жоау паулудың тепкен добы бағанадан кері серпіліп еркебұлан сейдахметтің аяғына келді ойыншының алғашқы соққысын александр Довгыл қайтарғанымен екінші соққыны қайтаруға қауқары жетпеді сама игра но первые пятнадцать двадцать минут ойынның алғашқы 15 20 минутында біз қарсыластың тактикасын түсінуге тырыстық алғаш алаңға шыққан футболшылардың ойын түсіну қиынырақ болды сондай ақ қайраттың қосалқы құрамы да өте мықты гол жіберген сәтте оң қапталдың осалдығы байқалды біз бұл сәтте назар салып қателікпен жұмыс жасайтын боламыз гол жіберіп алған соң петропавлдық команда ойынды өз қолына алды кезек кезек қарсыластың айып алаңына жақындап шабуылдар ұйымдастыра білді ақыры өз дегеніне жеткен қызылжарлықтар ойынның алтыншы минутында есепті теңестірді жартылай қорғаушы ардақ Саулет айып алаңында пас асырған болатын қайрат қақпашысы вадим Улиановтың қателігін пайдаланып кеткен грузиялық легионер лука имнадзе есепті бірде бірге жеткізді дальше ну вы сами видели кайрат екінші таймда қайрат командасы қорғаушылармен көбірек ойнауға тырысты меніңше өз ойындарын таба алмаған секілді тең нәтижеге қанағат қылды ал бізге жеңіс керек болатын алайда гол соғуға болатын сәттерді футболшыларымыз жіберіп алды ойынның екінші жартысында да қос команданың қарқыны бәсеңдеген жоқ алайда есеп өзгерісіз қала берді ойын аяқталар тұста алматылық ұжымның ойыншысы георгий зарьяның шеріп тепкен домын қызыл жар қақпашысы шеберлікпен қайтара білді қос команда бір бір ұпайдан еншілеп тең тарқасты лига кубогының келесі турында қызылжарлық жұм, оралдық ақжайық футбол командасымен кездеседі аружан Сакен ерлан жұмахан жаңалықтар қызметі